Сәлеметсіздер ме, 4-ші сынып оқушылары. Бүгін біз сіздерге математика пәнінің 166-шы сабағын талдаймыз. Бүгін бізде қорытындылау сабағы бастайық. Бірінші жұптық жұмыс еткен кестедегі сандардың орналасу заңдылығын табуға көмектес дейді. Енді көлденеңнен қарайық, бірінші 64, 67, 70, 73 дейді. Енді бұл сандардың бір-біріне 3 санға артып отқанын байқаймыз, негізі. 3 санға артып отыр. 65, 68, 71, 74, тағы да 3 сан. 66, 69, 72, 75, тағы да 3 сан. Енді демек, 67, 70, 73 дегендерде 3 санға арту керек. 67-ге 3 қосамыз 70, 70-ге 3 қосамыз 73, 73-ге 3 қосамыз 70. 76 болады бұл жерде демек. Не болмаса тік күйінде тексеріп көрсек болады. Яғни қарап тұрсаңыздар, 64 бірге артқан 65 болды. Оған бірді қосамыз 66 және де 67. 73-ке бірді қосамыз 74, 74-ке бірді қосамыз 75, 75-ке бірді қосамыз 76. Демек көлденең бізде 3 қосылып тұр, ал тігінен бізде 1 саны қосылып тұр екен. Енді тексердік, көлденеңнен де тігінен де барлығы дұрыс. Келесі 21, 23, 26, 30 дейді. Бұл жерде 21-ге 2 саны қосылған. 21-ге 2 саны қосылған. 23-ке болса 3 саны қосылып тұр, 26-ға 4 саны қосылып тұр. Демек осы айнаны өсе береді деген сөз. Ал бұлайынан тағы да 1 сандар қосылып тұр. 21-ге 1 қосам 22, 22-ке 1 қосам 23, одан кейін 24. Енді бірінші 1 санын қосып көрейік. 30-ға 1 қосамыз 31, 31-ге 1 қосамыз 32, мына жерде 33 болу керек. Жерде 33 болу керек. Ал енді мына жерге 24-ге 26-ны қосамыз. Демек 2-ге қосылған, мына жерде 3-ге қосылу керек. 29-ға енді біз 4-ті қосуымыз керек. Сонда 33 шығады. Демек дұрыс. Енді қараңыздар, бірінші кестеге 76 керек, екінші кестеге 33 керек екен. Екінші тапсырма, есепті шығару керек. Мектепте 3000 килограмм қағаз қалдығы жиналды. Оның 6-дан 1 бөлігін төменгі сынып оқушылары жинады. 5-ші, 8-ші сынып оқушылары олардан 278 килограмм артық жинады. Ал қалғаны жоғары сынып оқушыларының үлесіне тиді. Жоғары сынып оқушылары неше килограмм қағаз қалдықтарын жинады? Мен жалпы өрнекпен жасадым, яғни барлығы бізде 3000 килограмм болсам, біз оның 6-дан 1 бөлігін табу үшін 3000-ді 6-ға бөлемізде 1-ге көбейтеміз, сонда 500 шығады. Сонда 500-ді бізде 500 килограммды төменгі сыныптар алып кетті. Енді бізде төменгі сыныптардан алып келгендеріне қарағанда 278 килограмм артық 5-ші және 8-ші сыныптар аралығы алып келген. Демек 500-ге біз қосамыз 278-ді, сонда 778 шығады. 5-ші 8-ші сыныптар бізде 5, яғни 778 алып келген. Енді біз 500 бен 778-дің қосындысын 3000-ден алып тастаймыз. Сонда 1722 қалады. Демек, жоғары сынып оқушылары бізде 1722 килограмм қағаз қалдығын жинаған екен. Мүмкін болса өрнектерді ақшамда дейді. Енді қарайық. Д тұр бәрінде 66, Д азайтылған 21, Д қосылған 6, Д. Мүмкін бе? Мүмкін, е? Барлығында да Д тұр. 74, А азайтылған 4, М. А мен М екеу бір-бірімен ықшамдалмайды, екеу екі түрлі әріптер. Енді өткенге көз жүгіртсек, бізде әртүрлі әріптер болса, бір-бірінен азайтып, яғни ықшамдай алмаймыз, е, оларды. Келесі М тұр, А тұр, В тұр. Біз ықшамдай алмаймыз. Келесі К мен П тұр, яғни біз К-ларды бір-біріне қоса аламыз, ал П-ді оған қоса алмаймыз. Ықшамдалады, бірақ та толықтай мән шықпайды. Т
ықшамдалады, ви мен ви келесі де орындалады, эн мен энді қосамыз. Жалпы міне, 66-ды азайтылған 21-ді қосылған 6-ды. Сонда бізде 51-ді шығады. Келесі 9К, оған қосамыз 20К-ны. Сонда 29К қосылған 12П деп ықшамдалған күйінде осылай жазылады. 12-тыдан 10-тыны азайтамыз, 2-ті. Енді 42В, оған қосамыз 5В-ны. Сонда 47В болады. Және 58N-ға қосамыз 13N-ді. Сонда 71N. Демек, біздің ықшамдалғандағы күйі бұл өнектің 47V қосылған 71N. Графикті оқы. График бойынша өз сұрақтарыңды құрастыр дейді. Бұл ауа райы температурасының өзгерісін көрсетеді. Күндізгі сағат 12-де ауа температурасы қандай болды? Күндізгі сағат 12 дегеніміз мына жердегі таңертеңгі сағат 11 мен күндізгі сағат 11-дің ортасы, демек талтүс, иә, талтүс деген бізде тура сағат 12. Түскі 12:00 бізде талтүс деп аталады. Енді оны сәйкестендіреміз. Жоғары қарай жүреміз. Міне, иә. Демек сағат күндізгі сағат 12-де ауа температурасы 9 градус болған екен. Енді өзіміз сұрақ құрастыра дегенбіз. Мен де қойдым, ең жоғарғы температура қай уақытта болды дедік. Ең жоғары графикке назар аударсақ, міне, 13 градус пен күндізгі сағат 2, иә. Яғни бізде 14:00 уақыттары бізде ең жоғары градусты ауа температурасын көрсетіпті. Бірдей ауа температурасы сағат нешелерде болды дейді? Бірдей. Мына жерде қарасаңыздар, 3 сағат тұр. Күндізгі сағат 5 пен кешкі сағат 5 пен кешкі сағат 6. Және де мына жердегі таңертең сағат 10, таңертең сағат 11-лер, иә, 7 градусты көрсетіп тұр. Келесі таңертең сағат 9-да қандай ауа температурасы болды? Яғни 6. Немесе мұны ең төменгі ауа температурасы десек те болады графиктегі. Басқандай да сұрақтар қойсаңыздар болады. Басқа, мысалы, уақыттарды, күндізгі сағат 3-те қандай болды деген сияқты өзгертіп, түрлендіріп, әртүрлі сұрақтарды қойсаңыздар болады. Суретте екі симметрия осы берілген. Бұл айна деп ойла, айнадағы бейнені төменгі бөлікке, содан кейін олардың бейнесін сал. Яғни айнадағы бейнесі төменгі бөлікке деп тұр. Төменгі бөлікке ол тура өзіндей болып түседі. Яғни мына жерде мән бере отырып сызамыз балалар. Мына жерде точкаларын қойып, бір-біріне жалғап, мына жерде бір, яғни 5 мм бір туркөз тастап кетіп бастаған. Және де екі туркөз, мына жерде 4 туркөз түсіп тұр мына жерге, иә. Осы жерге қоямыз. Одан кейін онымен екі туркөз жүреміз де, мына жерде үстінде де тура сол қайталаймыз. Яғни астына асамыз. Одан кейін мына жерде белгілеп аламыз. Басынан екі туркөзді санап мына жерге белгілейміз де, жалғаймыз. Және де содан кейін олардың бейнесі дейді. Яғни міне бейнесі бізде осылай болады. Яғни қарама-қарсысын саламыз. Тура осыны қайталаймыз сызғанда, бірақ тек қана қарама-қарсы болу керек. Бұл бетпе-бет келіп тұру керек қой екеуі бір-біріне. Салыстыр дейді. Енді балалар, біз бөлімдер бірдей. Бөлшектерді қосу азайтуды білеміз. Енді сол арқылы біз бұл сандардың қайсы үлкен, қайсы кіші екенін табуымыз керек. Бірінші 72-ден 12 қосылған 77-ден 13 қосылған 77-ден 8 дейді. Қоссақ бізде 77-ден 33 шығады, иә. Және де 77-ден 45-ден алып тастаймын 77-ден 9-ды, бізде 77-ден 36 шығады. Яғни бізде 77-ден 36 үлкенірек 77-ден 33-ке қарағанда. Келесі
жақ шаншын орындайық. 150-ден 41 азайтылған 150-ден 29. Яғни 150-ден 12 шығады. Енді 24-ке, 150-ден 24-ке қосамыз 150-ден 12-ні, бізде 150-ден 36 шығады. Енді 36-дан мына 25-ке 68-ді қосқандағы сан үлкен екен бізге мәлім, е? 150-ден 25-ке 150-ден 68 қосық, бізде 150-ден 93 шығады балалар. Келесі. Мына жерде бізде біріншісінде шығадым. 194-ден 157. Ал мына жерде 194-ден 72-ге 194-ден 49-ды қоссақ 194-ден 121 шығады. Демек 194-ден 121-ден 194-ден 157 бізде үлкен әрек. 48-де 14 қосамыз 48-де 21-ді. Яғни 48-де 35 шығады бізде. 48-ден 47 азайтылған 48-ден 6. 48-де 41 шығады бұл жерде. Демек 41 үлкенірге алымдарын салыстырсақ 41 35-ден үлкен. Келесі 100-ден, яғни жақшасынан 100-ден 37, 41-ден 37-ні азайтамыз, 100-ден 4 шығады. Ал мына жерде бізде 96-дан 13-ді азайтқанда сан 83 4-тен үлкен. Келесі 200-ден 75 қосамыз 200-ден 45-ті, 200-ден 120 шығады. Және де 95-ке 15-ті қоссақ бізде 110 шығады. Енді 120-110-нан үлкен. Осылай балалар. Тапсырманы орында. Оқу жылының соңында балалар оқулықтарды кітапханаға өткізуге көмектесті. Сынып бөлмесінде 6-дан, 7-ден, 8-ден, 9-дан, 10-дан, 11-ден топтастырып байланған 6 бума оқулық тұр. Екі оқушы 5 буманы алып кетті. Екеуінің қолында кітаптарының саны бірдей. Сыныпта қай бума қалды дейді. Енді балалар өзіңіз түсініп тұрған шығарсыздар, е? Жалпы 6-дан, 7-ден, 8-ден, 9-дан, 10-дан, 11-ден деген бізде 6 бума бар. 6 бумада. Біреуісінде бізде 6 кітап, екіншісінде 7 кітап бар, үшіншісінде 8 кітап бар, одан кейін 9 кітап, 10-11 қылып бізде топтастырылған, яғни кітаптар бумаға жиналған. Соларды бізде 2 оқушы 5 бумасын алып кеткен. Бізде жалпы 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бума бар. Олар 5-ден алып кеткен. Демек, 1 бума бізде қалу керек. Сыныпта қай бума қалды дейді. Осы қалған 1 бізде қайсы екенін табуымыз керек. Жалпы енді, жалпы қанша кітап бар екенін көрейік. 6-ға 7-ді қосамыз, оған 8-ді, оған 9-ды, және де 10 мен 11-ді қосамыз. Сонда біз қанша кітап бар екенін білеміз. Бізде жалпы 51 кітап бар. Енді 2 оқушы 5 буман алып кетсе, біз білеміз, олар біреусі 3 бума алып кеткен, біреусі 2 бума алып кеткен. 3 бума алған бала аздан алған, яғни ішінде аз кітаптары бар бумаларды алып кеткен. Енді көрейік, ең аз деген мына жерде 6, 7, 8-ден, соларды қосамыз, бізде 21 шығады. Және де 10 мен 11-ді қоссақ бізде 21 шығады. Мына жерде айтып тұр. Екеуінің қолындағы кітаптардың саны бірдей. Екеуінде де 21 және 21 кітаптан. Сонда енді көреміз. Олар 6, 7, 8 алып кетсе бір бала, екіншісі 10 мен 11-ді алып кетсе бізде 9-ші бума қалды. Мына 9-дан 9 кітаптан тұратын бума қалды. Теңдер берді шеш дейді. Жақша ішіндегі X қосылған 16225, азайтамыз 11052, тең болады 257 көбейтілген 542. Бірінші 257 мен 542-нің көбейткендегі мәнін біліп алуымыз керек. Сонда бізде 139294 шығады екен. Енді жақшаны ашамызда келесі теңдіктің келесі бетіне 139294-ті қосамыз 11052-ге. Сонда бізде 150346 шығады балалар. Енді X-ті табу үшін сол 150346-тан алып тастаймыз 16225-ті. Сонда біздің X-іміз белгісіз сан 134121-ге тең болды.
Енді x-тің орнына 134.121-ді қойып есептейміз. Жақшан ішінде, яғни 134.121-ге 16.225-ді қосқанда бізде 150.346 шығады. 150.346-тан біз 11.052-ні алып тастасақ 139.294 шығады. Сонымен қатар 257-ні 542-ге көбейтсек, бізде 139.294 шығады. Демек, теңдеу шешілді, я тең. Келесі 138 көбейтілген 403 қосылған x тең болады 1 миллион азайтылған 4608 бөлінген 128 дейді. Бірінші екі жақта да өрнектер бар, яғни оларды ықшамдауымыз керек. 138-ге 403-ті көбейтеміз, сонда 55614 шығады. Келесі бетте 4628-ге бөліміз керек, сонда 36 шығады. Енді 1 миллионнан 36-ны алып тастаймыз, бізде 999.964 шығады. Одан алып тастаймыз біз 55.614-ті, сонда x-тің мәні бізде 944.350-ге тең екен балалар. Сонымен біздің сабақ аяқталды. Балалар, сіздер біздің арнадан тажыбы және бажыбы жауаптарын табаласыздар. Каналымызға подписаться батырмас басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.